Еліміздегі су тасқынынан келген материалдық шығынның өтемақы көлемі 565 миллион 700 мың теңгеге жетті. Бүгінде табиғаттың тосын мінезінен 5862 жеке тұрғын үй мыңнан аса ауланы су басты. Одан бөлек 44 елді мекен тұрғындары көлік қатынасынсыз отыр. Аймақты құрғату үшін тағы да техника керек. Шымкенттік тұрғындар осы үшін су тартуға арналған жабдықтары бар гуманитарлық көмек жинады. Қажетті құрғылар қай облысқа жөнелтілді, толығырақ Нұрдәулет Сыздық баяндайды. Гуманитарлық көмектің ішінде су тартуға арналған мотопомпа, резина қайықтары мен автономды электр қуатын өндіруші құрылғылар бар. Жиналған тауар Оралға жөнелтіледі, сондай-ақ тағы 10 тұрғын жолға шықты. Олар 10 күн бойы су тасқынынан зардап шеккендерге ас-ауқатын әзірлеп, басқа да көмек түрлерін көрсетеді. Ол жаға барған соң сол штаб ашып, осыны халыққа әділдікпен таратып беріп, және де 10 күн сол жерде болып, тамақ беріп, сол жерде істеп жатқан волонтерларға бәріне тамақ беру, ыстық тамақ беру ниетіміз. Шымкенттіктер бұған дейін де су тасқынынан зардап шеккендерге көмек қолын созған еді. Жалпы Шырайлы шаһардан 60 тоннаға жуық зат жөнелтілген. Жылу құлсары Қостанай тұрғындарының қажетіне жарады. Біз арнайы Орал қаласына барып, оңтүстік өңірдің мейірімділігін көрсетіп, осындай жанашыр бауырлары барлығын көрсетіп, барып, күнделікті ас ауқаттарын берсек деген ниетіміз бар. Айта кетсек, су тасқынының зардабын жою жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Төтенше жағдай жарияланған өңірлерде 22734 адам өз үйлеріне оралды. Авариялық құтқару және су тасқынына қарсы жұмыстарға 36484 адам, 5000-нан астам техника, 16 әуе кемесі жұмылдырылды. Нұрдәулет Сыздық, Нұрболат Әмір, Түркістан 24.